Табиғаттың тосын мінезі Қазақстанда да басылмай тұр. Шығыс Қазақстанның таулы аймақтарында қар көшкіні басталды. Соңғы тәулікте облыста 3 рет көшкін жүріп өткен. Өскемен Самара бағыты мен Қатон-Қарағай аудандарында 1,5 мың текше метрге жуық қар жолды жауып тастады. Көшкіннен зардап шеккендер жоқ, аймақтағы жолдар қазір қардан тазартылып жатыр. Мамандардың айтуынша облыстың таулы жерлерінде көшкіннің қаупі әлі сейілген жоқ. Келесі жұмадан басталып, біз қар көшкінің алдын алу жұмыстарын өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Олар жаңағы айтылған бағыттар бойынша Өскемен Серебрянка бағыты бойынша, Өскемен Самар бағыты бойынша және Өскемен таулы үлбі бағыты бойынша. Қазір аймақта қар көшкінінің алдын алу шараларына республикалық бюджеттен 10 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Бірақ қасселден қорғау мекемесінің мамандары таулы жерлердегі боранның басылғанын күтуде. Күн райы ашылғаннан кейін олар көшкінді жасанды жолмен жарылыс арқылы түсіруге кіріспек. Жалпы Қазақстанның таулы аймақтарында барлығы 496 қауіпті аумақ бар.